Семейде кикбоксингтен Қазақстанның ұлттық құрама командасының оқу-жаттығу жиындары өтуде. Қазірде еліміздің намысын халықаралық турнирлерде қорғап жүрген жігіттер мен қыздар алдағы чемпионаттарға дайындық үстінде. Кикбоксингтен Қазақстан чемпионаты Семейде өтеді деп жоспарлануда. Оқу-жаттығу өткізетін орын кездейсоқ таңдалмаған. Семей бұған дейін де жоғары деңгейлі спортшыларды қарсы алып, олардың алдағы турнирлерге толық қанды дайындалулары үшін барлық жағдайды жасаған болатын. Бүгінде қала сыртындағы шипажайда қарағайлы орманның таза ауасында 55 спортшы шеберліктерін шыңдап дайындықтарын бекемдеуде. Ақпанның 13 мен 28 аралығында Семейде кикбоксингтен Қазақстанның ұлттық құрамасының оқу-жаттығу жиындары өтуде. Басты мақсат спортшылардың кәсіби шеберліктерін шыңдау. Команданың әлем чемпионатына қатысу үшін жалпы дайындық жүргізу. Қазірде 55 спортшы жаттығуда. Олардың 13-і қыздар. Жиналғандар күніне 2 рет жаттығады. Сағат 11-де таңертеңгі жаттығу болса, кешкісі сағат 5-те. Бүгінде ұлттық құраманың мүшелері жауапты жарыстарға барынша күш салуда. Оның бірі Қазақстан чемпионаты наурыздың 26-сы мен 30-сы күндері Қостанай қаласында өтсе, кейіннен спортшылар қаламызда қайта кездесетін болады. В апреле пройдет Казахстан. Сәуірде Семейде өтетін болады. Сондай ақ әлем чемпионатына қатысу үшін құрама команда құрылады. Әлем чемпионаты қазан айында Босния мен Герцеговина елдерінде Сараево қаласында өтеді. Бүгінде қазақстандық құраманың қатарында мықты спортшылар бар. Олардың көпшілігі халықаралық жарыстарға қатысып, тәжірибе жинақтаған. Спортшыларымыздың дайындығын әр елдегі қарсыластары да лайықты бағалайды. Олардың шеберліктеріне төтеп бере алмағандықтан жеңісті қолдан берулеріне тура келген. Қазір әлем чемпионатына дайындалудамыз. Ол үшін алдымен ел чемпионатында жеңіп мықты екендігіңді дәлелдеуің керек. Тек содан кейін әлемдік деңгейде ел намысын қорғай аласың. Әлем чемпионаты 2018 жылы Италияда болды. Онда 3 кездесу өткіздім. Алғашында түрік, кейіннен африкандықты. Ал үшіншісінде Ирландия спортшысын жеңдім. Бұған дейін әлем чемпионаты мен әлем кубогы Италиядағы мүлде басқа қалада өтті. Онда да итальяндық пен мавритандық және ресей спортшыларымен кездесіп чемпион атандым. Жаттығатын жердің ыңғайлы болғандығы спортшылармен қатар бапкерлердің де көңілінен шығуда. Олардың айтуынша, бірегей табиғат пен таза ауа нәтижелерге қол жеткізуге ықпал етпек. Учебно-тренировочные сборы проходят в таком Оқу жаттығулар өтіп жатқан жер сондай ыңғайлы, жақсы. Семей қаласының жанында қарағайлы орман бар. Ауасы таза, ауаның тазалығы сондай, кеудеңде еркін келіп тыныстайсың. Қазақстанда осындай жерлердің бар екендігі мені қуантады. Оқу жаттығу жиынының осындай керемет жерде өтіп жатқандығына ризамыз. Оқу жаттығу жиындарынан соң спортшылар үйлеріне оралады. Ал наурыз айының ортасында ел біріншілігі мен әлем чемпионатына дайындыққа кіріспек. Эльмира Жүсінбекқызы, Ілияс Сәбит, Семей телеарнасы.